Ресейде жұмысын тоқтатқан компаниялар өз орталығын Қазақстанға көшіруі мүмкін. Америкалық басылымдар осындай тақырыпта мақала жариялады. Қазірдің өзінде теріскейдегі көрші елден келіп жатқандардың қатары артқан. Бұл жергілікті экономикаға қалай әсер етуі мүмкін? Талғат Бегардықожа айтады. Армысыздар, Қазақстанда авто көлік өндірісі артып келеді. Елдің авто бизнес қауымдастығының мәліметіне қарағанда, биыл 3 айда отандық зауыттар жалпы сомасы 213 миллиард теңгеге болатын 22200 техника құрастырды. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 12,4%-ке көп. Жіктеп айтатын болса, құрастырылған техниканың 19500-дей жеңіл көлік, 2300-і жүк көлігі, сондай-ақ 225 автобус, 151 тіркеме, 65 арнайы техника жасалған. Қауымдастық өкілдерінің айтуынша, елде сатылған 5 автокөліктің 3-і өзіміздің зауыттарда құрастырылған. Сондай-ақ экспорт көлемі де артып келеді. 1-ші 90-да шетелге 1916 автокөлік сатылып, 45% өсім көрсетті. Қазақстанда жасалған автокөлік негізінен Өзбекстан, Ресей, Тәжікстан, Қырғызстан және Беларуське экспортталады екен. Наурызда инфляциялық өсім жеделдеп кетті. Қарапайым сөзбен айтқанда, азық-түлік пен қызмет ақысы бір айда 3,7%-ке қымбаттады. Осылайша жылдық мәнде 12%-ке жетті. Бір ай бұрын 8,7% болған еді. Қымбатшылық әсіресе Ақтөбе, Түркістан, Ақмола облыстары мен Шымкент қаласына тіркелген. Мәселен, былтыр наурызда елде инфляция деңгейі 7% болған еді. Содан бері Ақтөбе мен Түркістанда 12,9%-ке, Ақмолада 12,6%, Шымкент 12,4%, Алматыда 12,3%-ке жетті. Сарапшылардың пайымынша, дереу шұғыл шаралар қабылданбаса, инфляция одан әрі өсе беруі мүмкін. Ресейдің орталық банк төрайымы Набиуллина жақында Путинге бір талдамалы хат жазған екен. Сол хатта Ресейде жылдық инфляция 70% болады деп отыр. Егер бізде 40% сыртқы сауда Ресеймен ғой бізде, соған қарағанда 70%-дің 10% бізге келеді деген сөз тағы. Сондықтан өте бұл қауіп, экономикалық қауіпсіздіктің бір қауіп қатері. Сондықтан шұғыл түрде ұлттық банк пен үкімет дереу ол инфляциямен күресу керек. Ресейде жұмысын тоқтатқан америкалық компаниялар жаңа нарық іздеп жатыр. Қазақстан оларға қолайлы орта бола алады. Ақштың The Hill басылымы осындай мақала жариялады. Онда Қазақстанда табиғи байлықтың қоры мол екені, медицина, ұшақ жасауға қажетті металдар және ең бастысы уран қоры бойынша әлемде бірінші орында тұрғаны айтылады. Бұған қоса, геосаясаттағы тұрақсыздыққа байланысты әлемде азық-түлік тапшылығы туындады. Кең байтақ жері бар Қазақстанның ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруге де мүмкіндігі жетеді. Оның үстіне біздің ел Қытай мен Ресей сынды алып нарықтың ортасында орналасқан. Мұнда өндіріс ошақтарын шоғырландыруға ақш пен Еуроодақ назар аударуы тиіс делінген. Бұған дейін елдің сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко Ресейде өндірісін тоқтатқан компанияларды Қазақстанға шақырған болатын. Бірер күн бұрын Чехияның Шкода Транспортейшн және электротехника компаниялары елге келіп зауыт салу жолдарын зерделеді. Қос компания Еуропада трамвай, троллейбус, темір жол вагондары, электр поездар және электр автобустар сынды көлік түрлерін жасайды. Қазақстанға Ресейден өндіріс орындары ғана емес, мамандар да ағылуы мүмкін. Қазірдің өзінде көрші елдегі қаржы институттары, ірі индустриалдық компаниялар мен IT стартап жоба жасаушылар таяу шығыс, тымыды әсіресе Қазақстанға қызығушылық таныта бастаған. Мәселен, америкалық McKinsey компаниясы Мәскеудегі қызметкерлерін уақытша Қазақстанға көшіру туралы шешім қабылдаған. Себебі Еуразиялық экономикалық одақ аясында Ресей азаматтары бізде бір жылға дейін еш кедергісіз жұмысқа орналаса алады. Елдің ішкі істер министрлігінің мәліметіне қарағанда, биыл қаңтар мен наурыз аралығында 17 мыңдай Ресей азаматы Қазақстанға уақытша тұруға рұқсат алды. Оның 8200-і жұмыс барысымен келген. Сондай-ақ 170 адам Қазақстанның азаматтығын алуға өтініш білдірген. Енді қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің хабарлауынша, 24 ақпан мен 31 наурыз аралығында елдегі банктерден Ресей мен Беларусь азаматтары 12 мыңдай есепшот ашты. Оның 11 мыңға жуығы банк орталығына келген, қалғаны қашықтан тапсырыс берген.
Әзірге айтарым осы, келесі эфирде жүздескенше, сау болыңыздар.